ұнап саған бәрін, жауапсыз жаным қалды. Жаныңның таба алмады шипасын жабырқаулы. Мұңды алар едім, емес қой бірақ мүмкін. Сезімім саған мені ұсынар бақыт кілді. Жабығып сен келгенде, жаныңа мен келгенде, төтеп бер тағдырыңа салатын сергелденге. Жолыққан сұлу гүлім, тағдыры шулы жолым, тікені бұза алмайды Раушанның сұлулығы. Дипломдық жұмысымды ұлы ақын Абай Құнанбайұлының мына бір өлең жолдарымен қорытындылағым келеді. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым қуған бойың еппе. Қайғы келсе, қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе, қызықпа, оңғақ керме. Жүрегіңе сүңгі де, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Сен осында боласың ғой, мен күтесің бе? Күтем әрине. Тек шұғыл шаруа шығып қалса жұмысқа баруыма тура келеді. Ренжімейсің ғой? Көресің ғой енді. Жұмыстан қалмай әрине. Есесіне кешіксін, мейрамханадан екі адамға орын алып қойдым. Оқу бітіргенін жақсылап атап өтейік. Дипломды қорғадым енді. Нәтижесі қалай болады екен деп уайымдап тұрмын. Ішімде бір ерекше толқыныс болып тұр. Бәрі жақсы болса екен. Ойымдағы, барлығы ойдағыдай болады. Жақсылап тапсырып шыққаныңа күмән жоқ. Сенім саған қымбаттым. Қолдауыңа рахмет. Сеніміңе ризамын. Жақсы, онда көріскенше. Жақсы. Қызым ау. Бәрі дұрыс па? Көңіл күйің жоқ қой. Бәрі дұрыс, анашым. Тек жылды қорытындым, қалай болды екен деп уайымдап тұрмын. ұбт-дан неше алдым екен? Қызыма, олай уайымдағанша сол ұбт-ның нәтижесін қазір мен айта қояйыншы саған. Жоқ, керек жоқ, анашым. Сыныптастарыммен бірге естимін. Әйтпесе қызық болмай қалады ғой. Рахмет сізге, сізді қатты жақсы көремін. Мектепке керек. Қарлығаш, сен биыл үздіктердің қатарына қосылдың, құттықтаймын. ұбт-дан 107 балл алдың. Жарайсың. Ал, Талғат, сен біраз сабақтан биыл 4-ке шығыпсың. ұбт-дан 84 балл алдың. Негізі зейін қойып оқысаң, әп әжептеуір оқитын баласың, енді білмеймін. Жоғарғы оқу орнына қалай түсесің, бағыңнан көрерсің. Біздің Талғат 11 жыл ішінде көшіруді тәуір-ақ меңгеріп алды ғой. Сөйтіп университетке де түсіп кететін шығар. Пысық қой. Не? Емтиханда сен көмектеспесең қайтар едім. Саған рахмет. Енді саған үйленбеске амал жоқ. Арайлымның ұбт-дан алған балы 124. Тамаша. Жарайсың.
Әсел Арманқызы, дипломдық жұмысың 4-ке жазылған. Динара Досымоваға да 4 деген баға. Абзал Төлегенов, 4. Иә, құтты болсын. Ал енді араларында үздік оқып шыққан қызыл диплом егерлерін атап өтейін. Есен Боранбаев. Жазира Жақсылық қызы. Арман Рыскелдиев. Олжас Оразбеков. Азамат Садығұлы. Және Арайлым Самат қызы. Жаным сол, құтты болсын, жарайсың. Қандай керемет. Мә, жұрттың қыздары пысық, неже біздік боласыңдар осы? Бізге де бір жол-жобасын көрсетіп қоймайсыз ба? Күні түні қыдырмай сабаққа келіп жүргенімде бәріне үйрет беремін. Болды, ай, сен бір ауыз сөзің ол. Той, қойшы, апайды тыңдайық. Ал, айналайын студенттерім, түлектерім, дипломдарым құтты болсын. Осы алған білімдеріңмен мықты маман болыңдар. Мол жемісін көріңдер. Әр қашан жолдарың ашық болсын. Егер қаласаңдар, докторантураға тапсырыңдар. Енді мен сендерге тағы бір хабарлама айтайын. Маусымның 12-сі күні дипломдарымды табыстаймыз. Ата-аналарың мен жақындарыңды шақыруға болады. Танысқан күннен ерекше күйге көшіп келемін. Осы 2 жылдың ішінде сені бар жан тәніммен сүйіп қалдым. Күндізде, түнде де ойлайтын тек өзің. Сені өмір бақи бақыт етуге уәде беремін. Өмірді жарым болуға келісесің бе? Алан, мен әлі дайын емеспін. Тыныш салыңдар. Сәния? Фарида, Болат, жарайсыңдар. Үлгеріңдерің әдеттегідей өте тамаша. Осы алған беттеріңнен қайтпаңдар. Айбек. Ау. Берік. Серік. Серік. Туу, осы үштіктай адамның шашына қатып бітірдіңдер ғой. Не білімдерің, не тәртіптерің бір оңалмады ғой. Қуаныш. Жылдың соңына қарай үлгерімің жақсарып келеді. Осы алған бетіңнен тайма. Оқушылар, оқып білгендерің өздеріңе жақсы. Біздің көкі ботаник қой. Ең осы апа болсын. Е, саған не керек? Кішін кезде тұз жала. Тыныштаңдар. Тыныштаңдар. Тыңдап алыңдар. Биыл ұбытыға
жақсылап тұрып дайындалу керекпіз. Берік дейін, тыныш отыр. Естідіңдер ме? ұбытыға жақсылап дайындалу керек. Және де таңдаған пәндерің бойынша да қосымша сабақ өтетін боламыз. Бүкіл мұғалімдер, мектеп біздің сыныпқа үлкен үміт артып отыр. Сол себепті жауапкершілікпен қарай оқытыңдар ма? Апай, уайымдамаңыз. Біз ұбытыны жақсы тапсырамыз. Басқасын білмеймін, біз оған 100% сенімдіміз. Дегенмен де жазғы демалыста міндетті түрде қосымша сабақ өткізетін боламыз. Қане, кім қосымша сабаққа келеді? Қолдарын көтеріңдер. Апай, мен келем. Бірақ мені ешкім көшірмеу керек. Мәселен, банктен несие алып, оған біраз жабдықтар алсақ деп отырмыз. Жұмысшылар тартамыз. Бір жағынан мал санын көбейтіп, екінші жағынан олардың өнімділігін арттырсақ деп отырмыз. Сосын өз кезегінде бұл мал бір жүйеге келіп алғаннан кейін ақырын өзі бір табысты болып кететініне сеніміміз бар. Оның жақсы ғой, Тәке. Бірақ мына несие дегеніміз бизнесті құтқара алмайды ау. Басқа амалын қарастырмайсыз ба? Жоқ, қорқатын ешнәрсе жоқ. Жаңа айттым ғой, мал санын көбейтеміз. Мысалға анау жерге бір қондырғы орнатамыз. Ол да осы өнімді арттыратынына сеніміміз бар. Ассалаумағалейкум. Болмайды. Уағалейкум ассалам. Келіп қапсыз. Иә. Шаруашылықты аралап жүрсіз бе? Иә, бір аралап шықтық. Бірақ әлі де сұрақтарым бар. Сұрақ болса қойыңыз. Мәселен, бастапқы жоспар бойынша есебін шығардыңыз ба? Сосын малдың қандай түрлері болады? Әрқайсының саны қаншадан болады дегенде? Бұл енді бағасына байланысты. Қазіргі кезде нарықтың тұрақсыз екенін білесің. Бірде былай, бірде былай. Бірақ енді жан жақты ойластырып жатырмыз. Дегенмен 15-20 бас ірі қара алсақ, жартысынан ет, жартысынан сүт өнімдерін алып сатсақ деп. Және көбейгеніне байланысты олар тірідей сатамыз. Енді қалған әңгімені кеңсеге барып сөйлессек қайтер. Жүріңіз. Өтінем мені дұрыс түсінші. Оқуымды енді ғана аяқтадым. Диплом алып, біраз жұмыс істеп, ата-анама жемісімен қызығын көрсетуім керек. Оның үстіне отбасын құру деген оңай дүние емес. Бұған үлкен жауапкершілікпен дұрыстап дайындалып келу керек. Сүйіктім, негізімен барлығын жоспарлап қойғам. Біздің консалтинг фирмамыз үлкейіп жатыр. Жақында Канадада бөлімшелерімізді ашамыз. Тезірек үйленіп сол жаққа көшіп кетейікші. Мен жұмыс істеп жүргенде сен докторлық дәрежеңді аласың. Ары қарай көріп жатырмыз. Онсыз да жүріп жүргенімізге 2 жылдан асты ғой. Несі бар ары қарай сосып? Керісінше алға қарай бірге қадам басайық. Бірге жоспар құрайық. Алан, мен сені түсінем. Бірақ мен магистрлік дипломын алмайынша, қандай да бір жоспарды құру дұрыс емес деп ойлаймын. Оның үстіне маған университеттен жұмыс ұсынды. Әлі ата-анаммен ақылдасып үлгерген жоқпын. Олармен сөйлесіп, ақыл кеңестерін алуым керек. Қанша дегенмен баланың өміріндегі дұрыс бағдар беретін ата-ана ғой. Алдымен сен олармен таныстырайын. Арай, меніңше осының барлығы артық нәрсе. Бекерден бекер уақыт кетіріп, онсыз да оқу бітіргенді күттім ғой мен. Алан, бағанадан бері айтып тұрғанымды шынымен де түсінбей тұрсың ба? Мен емес, сен түсінбей тұрған. Бәлде мүлдем түсінгің келмей тұр ма? Арай, қырсыққаннан ешқандай пайда жоқ. Арай! Күніне 4 қосымша сабақ қойған ауыр екен. Шаршап кеттім. Енді бұл қосымшаларында бір пайдасы тиер. Шаршағанымыз да басылар. Кука, қыздар, сәл шыдай тұрайықшы. Сәне, екеуміз бұлай кездесіп тұрайық. Әйтпесе сені көру үшін қосымша сабақты күтіп жүргім келмейді. Жарайды, мен онда жүрейін. Қуаныш, бері келші.
Балам, сен анау Айбектерден алыстаған сайын оқу үлгерімің жақсарып келеді, байқадың ба? Бұрын тек төрттіктен аса алмаушы едің, қазір ең үздіктердің қатарына қосылуға мүмкіндігің әбден бар сенің. Балам, сен соларға қосылмай ақ қойшы, өз жөніңмен жүрші, сабағыңды оқы. Ой, анашым, олар неш қасы жоқ. Мүлдем басқаша түсінгенсіз ғой. Мен күреске бара берейін. Жарай, бара ғой. Абайлап жүр. Ертерек қайт, жарай ма? Сабағыңа отырасың. Түсін. Жақсы. Енді бәрі түсінікті болды. Қожалықтың құжаттарын тексеріп болдым. Енді айта кететін бір жайт. Осы шаруаға байланысты. Маған соңғы 3 жылдың әр 90-дық есебін тапсырыңыздар. Содан кейін жұмсалған шығыс пен кірген кіріс туралы ақпарат беріңіздер. Бұл шаруаны тездетуіміз керек. Өткені облыстан тексеріс келе жатыр. Енді өздеріңіз білесіздер ғой. Сіздерді 3 жыл мазалаған жоқпыз, тексерген жоқпыз. Енді құрыға ол кезде де сіз құр алақан қалған жоқсыз ғой. Соған сүт алып тұрдыңыз. Ол да арзан нәрсе емес қазіргі кезде. Енді мен сіздерге айтып отырмын ғой. Тексеріс облыстан келе жатыр. Жақсы. Жақсы. Рахмет сіздерге. Жол болсын. Не көрдің бе? Жағдайды қалпына келтіру үшін банктен несие алуға тура келетінін сен де түсініп тұрсың. Көп сөздің қажеті не? Қайта бірге бастаған бизнесімізді қалпына келтіруге жағдай жаса. Сен нелеп тұрсың, Сауат? Қайдағы несие? Басыңа бәлетілеп қайтесің. Алдық дей қалып, оны үш есе қайтару керек. Қалай қайтарамыз? Шығыны көп бизнесті реті кесе сатшы беру керек. Әнеңе басқа шығару ашып алды, домалата бер. Шығым саған қой демейді ғой. Ойланып көрші? Жоқ, болмайды. Қалаға барып, несиеге қаржы алуым керек. Отбасылық бизнесті. Жарты жолдан тастап кетуге қақым жоқ. Түсінесің бе? Қақым жоқ. Самат, сатып алатын адам дайын. Енді бұнда мүмкіндік бола ма, болмай ма, бір құдай біледі. Сен осы неге кері тарта бересің, а? Серіктестеген сондай бола ма екен? Жаныма жалау болудың орнында сатта сатта қақылдай бересің. Жылдар бойы жемісін беріп келе жатқан, қаншама отбасын асырап келе жатқан ата кәсібімізді неге мен жарты жолдан тастай салуым керек? Қиындық кімде болмайды. Өтеді, кетеді. Бәлақ, бізде жақсарып кетеміз. Бұдан бұлай маған сат деп айтушы болма. Сатпаймын. Сапқа! О! Не болды? Қолдарын әлі қышып тұрма не? Олай болса қалындар, ұйықтатайын шеттерін. Директор! Жазғы жаттығудың кестесін қабырғаға іліп қойдың. Көздерінді ашып дұрыстап қарап алындар. Ертең көрмедім деген әңгімені естімейтін болай. Келмегендерге тапсырманы үйіп берем, білесіңдер ғой? Иә, білеміз. Қысқасы, келесі жаңа оқу жылында Спартакиада болады. Соған дайындаламыз. Ұқтыңдар ма? Иә. Оқтыңдар ма? Иә. Боссыңдар. Жігіттер. Олар не өздерінше бізді сындырамыз дейді ма? Ондайлардың көкіректерінен тұрып құлатам білесің ғой. Иә. Бірақ жігіттер, байқайық. Сендер білесіңдер ме оның кім екенін? Кім? Ол көктеректің атаманы. Өй, рас айтамын. Өткенде қаладан келген бір жігіттің көзін көгертіп, жағын айырып, келген қаласына қайтадан қайтарып жіберіпті. Оң қайдан естідің сен? Жакодан. Қай Жако? Қай Жако? Өзіміздің Жако. Біздің да? Иә, өткенде көшеден кездестіргем, сол кезде айтты. Ол жаңағы оқылған өз көзімен көріпті. Тоқташ, кімді айтып жатсыңдар? Қайда барайын деп жатсыңдар?
Кука, сен жағаласпыш. Сен одан да бар әдебиетіңе дайындал. Сен не деп тұрсың? Жеттер, мен сендермен барам. Не қорқып қалады деп тұрсыңдар ма? Қайда бармақшысың сен, демал. Сен осындайын, қойшы. Жеттер, қойындаршы. Кет. Анашым, қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Сәлем, алтыным. Аман есенбіз. Өзің қалайсың, жағдайың қалай? Жақсы, сіздерді қатты сағынып қалдым. Неге көңілгең жоқ? Бәрі жақсы, анашым, уайымдамаңыз. Біраз шаршап қалғаным ғой. Айтпақшы, 12 маусым күні диплом алу салтанаты болады. Сіздер келесіздер ғой, а? Әрине келеміз. Мен ең әдемі көйлегімді киемін. Әкеңе былтыр алған жаңа костюм шалбарын кигіземіз, иә, әкесі? Иә, иә. Сөз. Жақсы, сау болыңыздар. О, мәке, қалайсың, амандық па? Балаң қалай? Жақсы, шүкір. Шүкір-шүкір, бәрі жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Өй, сол жолға шығам деп, көлікті дайындап жатқан. Апам жақсы ма? Жақсы, амандық. Қане, көмектесейін. Сәке, осы өзіңізден білейінші дебім, біздің қожалықтың жағдайы не болып жатыр? Шаруашылық меңгерушісі ретінде сұрауға қақым бар шығар. Қожалықтың жағдайына мен де бір адамдай алаңдаймын кәдімгідей. Әй, мәкәй, мәкәй, мәкәй. Несін айтам? Кеше бір мәселені шешемей, жасылын екеміз сөзге келіп қалдық. Сол әлі шешілген жоқ. Не болып қалды? Ей, ол маған қожалықты сат дейді. Оны қалай сатам? Өмір бойы тіршілік етіп келе жатқан қожалықты қалай оңай сата саласың? Айт сөзің, дұрыс болсын. Білмеймін, сәке. Не деуге болады? Енді жағдайды түзету үшін жасылан солай айтқан болар. Мен енді ол дауларыңызға араласпаймын. Оны өздеріңіз шешіңіздер. Маған ең бастысы бір дұрыс шешім қабылдасаңыздар болғаны. Мәселенің бәрі қаржыға тіреліп тұр. Ал құрметті әріптестер, биылғы жылы аудан бойынша мектебіміз жоғарғы орынға ие болды. Бұл біз үшін үлкен абырой әрине. Сол үшін де сіздерге өз атымнан алғыс айтамын. Осы тұста Гауһар Қожахмет қызына еңбегін ерекше атап өткім келеді. Келесі жылы сіздің сыныбыңыз басты назарда болайын деп тұр. Себебі аудандық оқу бөліміндегілер де басқалар да бұл сізден үздік нәтижелер күтіп отыр. Рахмет сізге. Иә, мен де оқушыларыма айтып ескерттім. Өздері де олимпиадаға да, ұбт-ға да дайындалып жатыр. Айтпақшы, Арай магистратурасын қызыл дипломмен бітіріпті. Құтты болсын. Иә, құтты болсын. Құтты болсын. Кейін сіз зейнетке шыққан кезде ізіңізді қуып, орныңызды басатынына кәміл сенеміз. Айтқанымыз келсін. Оо, Арай мектепке жұмысқа келетін болса жақсы ғой. Енді бәрімізге жақсы ғой деген ғой. Иә, саған тіпті жақсы болар. Бала кездегі арманың ғой. Мектептегідей үйінің тұсына барып гитарамен ән шырқайтын боларсың. Ол кезде бала болдық қой. Оның үстіне Арай сен сияқты емес, маған сабақтан көмектесетін. Тыныш отыршы.
Я, сөйле. Қазір жағдайды айтсақ, қожалықтың басшысы бизнесін сатқысы келмей жатыр. Үзілді кесілді бас тартты. Шынын айтсақ, оны көндіру мен ойлағандай оңай болмайын деп жатыр. Бұл қожалықты бізге ұсынған сен. Сойым? Және біздің артымызда қандай мықты адамды тұрған сен жақсы білесің. Сой ма? Және ол адамдар бұл қожалықты басындағы келіскен бағамен алғысы келеді. Түсіндің ме? Түсіндім. Олдай болса тездет. Қожайын, бұл үшті қайта жаңғырдан деп несе алғысы келеді. Соған кетерге жасауға ықпалайсыңыздар түсіп көрді. Жасылам. Сен сөзін көйіп кетті ғой, а? Бұл іске бізді араластырма. Және ана қожайыныңды несие алуға бармайтындай етті. Түсіндің ба? Түсіндім. Тездет. Ей, айналайын, келін жаным менің, қауқарым менің. Оқу жылының аяқталғаны құтты болсын. Рахмет, апау. Ай, еғіңнен бір жүк түскенде болған шығарсың, а? 31-дей баланы оқыту оңай ма? Жақсы болды. Енді аяғыңды көкке көтеріп, шалғаңнан түсіп жатасың, ой демалды. Ой, айтпаңыз, апа. Әбден шаршадым. Тіпті үйдің көзін көрмей кеттік қой. Ана қуаныштың менің сыныбымды оқыған қандай жақсы болды. Соны айтсаңшы. Апау, өткендегі әңгімеден кейін арайлымның мазасы болмай жүрген сияқты. Уайымдап қалдым. Енді мазасы болмайтындай бір мәселе болып тұр ғой. Неге? Апа, сіз бірдеңе білетін сияқтысыз ғой. Қызыңның сырын саған мен айтайын. Ана жолы келгенде қалада бір жігітпен кездесіп жүргенін айтқан. Осы жолы сендер барғанда сонымен таныстыруы мүмкін. Соған дайын болсын деп әдейі айтып отырмын. Алло, тыңдап тұрмын. Сенде екі нұсқа бар. Біріншісі аулаға шығып, менің сөзімді бөлмей тыңдайсың. Екіншісі қандай? Екіншісі, бірінші нұсқаны толықтай қабылдайсың. Жарай. Ей, бәрекелді. Жақсы болды ғой сен келгенің. Әйтпесе мен жалғыз өзім бітіре алмас едім мынан. Ой, оны дегеніңіз, сәке. Сізге көмектесе алмасақ, не үшін жүрміз? Қалаға барам. Банкке соғып, несие рәсімдеймін. Әлі ақ жұмысымыз өрге басады, бәке. Дұрыс, сәке. Дұрыс. Осы алған бетіңізден қайтпаңыз. Осы мінезіңіз ұнайды маған. Құдай сол мінезіңізге береді сізге, сәке. Рахмет, рахмет. Менікі қожалық сақтап қалуы. Ол үшін барлық амалды қарастырамын. Қалайсыңдар жігіттер? Не, көлік көбірдеңе болып болды ма? А, жоқ. Жолға дайындап жатырмыз. Бәке, сені көріп, ана шаруа бар еді. Керек болып тұрсың. Ақылдасын. Менімен бе? Иә. Жарай. Жақсы, сәке. Үйде қала берсін, қауқар. Үлкен күсіні қалай жалғыз қалдырып кетеміз? Үйге ие болады. Иә, оның да дұрыс шығар. Кейінде бара жатар қалаға. Сендер не айтып отырсыңдар?
баланы қалаға барасың деп еліктіріп алып, енді аяқ астынан немене қайнап отырсыңдар? Қызық емес осылар. Айттым ғой мен сендерге өзім қалам деп. Не мені жауалама, болмаса бөрі жейме, оны сей. Ту, апау, сіз жақында ғана қатты ауырып, енді ғана жазылып келе жатырсыз ғой. Біз уайымдаймыз. Қасыңызда қуаныштың қалғаны дұрыс болады. Шайыңызды береді, дәр-дәрмегіңізді береді сізге. Айтып отырмын ғой мен өзім қалам деп. Үшеуің бірге барып келіңдер. Арайда қуанып қалсын. Қоймадыңдар ғой тегі. Жарайды, Қуаныш бізбен бірге жүре берсін. Апам бір айтқанынан қайтпайды, білесің ғой. Ай, апамай. Жарайды, апа. Бірақ біз телефон шалғанда бірден көтеріңіз, жарай ма? Қап. Ештең етпейді. Барғаннан кейін арайлым ренжитін бол. Әжемді жалғыз өзің қалдырып деп. Ештең етпейді дедім ғой. Бірге барыңдар. Арайға әжең көрімдігін дайындап отыр деп айтыңдар. Шайшың сапа. Ондай. Жақсы. Райме, біраз ойлан. Сүйіктім. Өзің дайын болғанда айтарсың. Мен күтем. Тек ренжімесең болған. Сен де мені кешір. Өзің білесің ғой, алдымен ата-анаммен таныстырғым келді. Олардың алдынан өтуім парыз. Айтпақшы, әке мен анашымды диплом алу салтанатына шақырдым. Сендерді сол жерде таныстырам, ет? Олай болса, ол кісілерді жақсылап күтіп алайық. Мен олардың көңілдеріне барынша шығуға тырысам. Мен саған сенем. Ата-анам тым сыншыл емес. Адам қандай болса, солай қабылдайды. Өздерінің жандарының таза болғанынан шығар. Сен маған ренжіп қалған жоқсың ба? Жоқ, ренжіме. Тек сен ренжімесең болған. Сен шешіміңмен келсін. Мүмкін ол да дұрыс шығар. Гауһар, ана бала неге шығып қой жатыр? Тура жолға шығатын кезде не істеп кетті өзі? Әбден кешігетін болды қой. Туу, сом шашуланғанды не? Сабыр, қазір өзім шақырып келем. Шақыршы. Самат. Ау, апа. Әлгі бал сататын жерде маған балала келіңдер. Жарайды, апа, ала келейін. Қуаныш. Қуаныш! Ой, балам-ау, неге әлі кейінбегенсің? Әкең ашуланып жатыр. Анашым, мен өзімді бір түрлі жайсыз сезініптім. Ауырып қалған сияқтым. Үйде бола берейінші, әжем жанында болам. Не болып қалып бұтам? Жарайды, әжеңнің қасында қалғанында дұрыс шығар. Мана дәрініш, жатып демал. Жарай ма? Жарайды, жақсы. Жарайды. Таға не оқпалды? Неге шықпай жатыр ана бала? Олың ауырын қырап қалыпты. Ой, жарайды жігіт қой. Ештеңе етпес. Апа, жақсы. Жол ұзақ, біз жүрейік. Жолдарың болсын. Арайға сәлем айт. Бетінен сүйіңдер.
балаң қараш, қолым дірілдеп тұр. Қатты қобалжып тұрмын. Ойымды ма? Қобалжитын шақ артта қал. Бүгін сенің диплом алатын күні. Керісінше қуану керек. Иә, дұрыс айтасың. Бірақ мен ол үшін емес. Сендердің алғашқы танысуларың қалай өтеді екен деп уайымдап тұрмын. Шынымды айтсам, бір түрлі сезім екен. Онда тұрған не бар? Ең бастысы жаман ойлама. Барлығы жақсы болады. Маған сенесің ғой? Жүр, ішке кірейін. Арай, сен ішке кіре берші. Мен көлікте бір затымды ұмытып кеттім. Маған бір орын ала сал. Қазір келем. Жақсы. Профессор, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Есіңізде ме? Экономика факультетінде оқыған студентіңіз. Алмын ғой. Балаңсың ғой. Дәл өзі. Емтиханның бәрін автоматты түрде жауап жүретін. Дәл өзі аға, ұмытпапсыз ғой. Енді, сендей бірегей студентті қалай ұмытарсың? Иә, қандай жаңалығың бар? Жағдайың қалай? Бәрі жақсы аға. Сол мамандығым бойынша жұмыс істеп жүрмін. Жеке консалтинг фирмам бар, ақырындап жүріп жатыр. Бәрекелді, жарайсың. Мен ғана емес, сол кезде мұғалімдердің көбі сенен үлкен үміт күтетін ғой. Рахмет аға. Аға не ғой? Өзім сізбен біраздан бері хабарласамын деп жүргем. Ақылдасатын бір мәселе бар еді. Жақсы. Ана жасылғанда қоймайды. Қадалған жерінен қан алмай тынбайтын бәле. Мынау шаруаның қиындап тұрғанын көріп, әдейілеп баса береді, баса береді. Мен де қарап жүрмеймін ғой. Мына мүліктің бәрін кепілдікке қойып, несие алсам ба деймін. Сосын ақырындап мәселені шешеміз ғой. Оның да дұрыс шығар. Өзің армандаушы едің ғой. Шаруашылықтың барлығын қуанышым өссе соған қалдырам деп. Шешінген судан тайынбас деген. Тәуекел. Несие алсаң қайтарасың ғой. Бұйыртса, бұйыртса. Ақыры қалаға бара жатырмын. Ертең банкке барып, осы шаруаға мықтап кірісіп тындырмасам. Бүгінгі күнімізді арайлым қарынайықшы. Онсыз да жол ұзақ, біз жеткенше біраз уақыт болады. Айтпақшы, қызың болашақ күйеу баламен таныстырам десе не істейсің? А, қош, сен де шынымен айтып отырсың ба, жоқ әзілің бе? Өзімді кеше ғана естідім, апам айтты. Әлі ертерек қой. Ертесінесі? Магистратурасын оқып бітірді. Ерте түгіде жоқ. Әлде, мені қанша жасында алғаныңды ұмытып қалдың ба? Сол да бар екен ғой. Арай, сәлеметсің бе? Сәлеметсің бе, ағай. Мен осы оқу орында халықаралық қатынастар бөлімінің басшысымын. Аты жөнім Әлібек Мейірманұлы. Иә, білем ғой, ағай. Жақында біздің бөлімге керемет ұсыныс болды. Қандай дейсің? Қандай? Канадаға жұмысқа бару туралы. Қандай керемет ұсыныс? Қаржылай шығындардың бәрін университет ғылыми зерттеу орталығы көтереді. Керемет мүмкіндік қой. Иә. Осыған, өзіңдей үздік студентті ұсынсақ дейміз. Ойланып көресің. Досыңнан келген ұсыныс болғаннан кейін? Иә, түсінемін. Әрине. Досыңнан келген хабар ойлану керек, сіңіру керек, қалыпты жағдай. Дегенмен, жақсылап, асықпай ойлансаң, сосын хабарын берерсің. Жүрем? Жақсы ағай, рахмет. Сау бол ағай. Сушесі ма? Жеттер! Тоқтандық!
Мен сендермен бірге барам. Ешіктір. Нан істейміз. Қайтесің ол? Байқайсыңдар ма? Соңғы кезде өзгеріп жүр. Не ар емес, не бер емес. Бір қарасаң Болатпен, бір қарасаң қыздармен жыртын болып. Керек емес сияқты. Өздерің барам. Не болды? Ешқандай да өзгеріс жоқ, мен бұрынғыдаймын. Сен де төбелеске барғанда мен үйде қалады дейсің бе? Жүріңдер, кеттік. Жарайды онда, жүрсе жүре берсін. Адамның артық болған жаман емес қой, бір пайдасы тиіп қалады шығар. Көрейік. Иә. Кеттік онда, жүр. Жүр. Қуаныш! Әй, қайда кеттің? Әже, уайымдамаңыз, дайындыққа барып келем. Иә. Қызым, кәдімгідей адам танитын жасқа жетіпті. Мен де соны байқадым. Бәріне байыппен қарайтын болған. Шүкір. Енді қызым үшін алаңдамаймын. Ақ пен қараны, жақсы мен жаманды айыра біледі. Өзіме тартқан қызым ғой. Қызыңның жақсы жағын көрсең, өзіме тартқан дейсің, а? Сәл бір тентектігін байқап қалсаң болды, сенің қызың деп шыға келеді. Өзі де солай емес пе? Ең бастысы аман болсыншы. Иә, аман болсын. Арай, мазасыздан кетті ғой. Болды енді ойынды ма? Қазір келеді. Мүмкін жолда кептелісте тұрып қалған болар. Әлде шұғыл шаруа шығып, бір-біріне соғып кеткен шығар. Болды енді. Көңілін көтер. Жарай ма? Мен Боранбай. Жазира Жақсылық қызы. Арайлым Самат қызы. Кені бұз алмайды, Раушанның сұлу